Аса ірі көлемді есірткі саудасымен айналысқандарға сот үкімі шықты. Олар шекара арқылы тыйым салынған тауардың түрлерін тасымалдап, әлеуметтік желі арқылы сатқан. Қылмыстық топтың құрамында 7 адам бар, олар 3 жылдан 16 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасына кесілді. Белгілі болғандай, қылмыскерлер есірткі өнімдерін ақштан алдыртып отырған. Кезекті тапсырысты алу кезінде алматылық азамат ұсталды. Одан 649 грамм кептірілген марихуана мен 676 грамм гашиш табылып тәркіленді. Кейіннен тергеп тексеру кезінде оның сыбайластары анықталды, олардың 2000 граммға жуық есірткі заты табылды.